Армысыз ағайын, тамырсыз ұлт, тарихсыз ұлт. Адам-атадан күллі адамзат баласын тарауы тәрізді, әрбір ұлт пен ұлыстың өзіндік шығу тегі түпкі тамыры бар. Бүгінгі бағдарламаны осы тақырыпқа арнап, кеңінен өрбітпекпін. Сіздермен бірге мен Ринат Серікқалиұлы. Біз қайдан шықтық, қалай қалыптастық? Әңгіменің өзегін осыдан бастайын. Әрбір халық бірнеше жұрттың біреуінен құралған, біріккенде далалық империя құрып, ыдырағанда жеке хандықтарға бөлінді. Біздің қазақ хандығы да осындай ыдыраудың нәтижесінде, яғни Алтын Орда тарағаннан кейін 15-ші ғасырда пайда болды. Оның негізін қалағандар Керей мен Жәнібек хандар. 1958 жылы алдымен Керей хан атанды, арада 32 билеуші ауысып, хандық дәуір Кенесары ханмен аяқталды. Осы уақыт ішінде қазақтың өзіндік ережелері бекіп, ұлттық коды қалыптасты. Қасым ханның қасқа жолы, Есім ханның ескі жолы, Әз Тәукенің жеті жарғысы мен Абылайдың ақ жолы үстемдік құрды. Аманатқа адалдық, антқа беріктік, жет атаға жетпей қыз алмау секілді өзге халықтардың ешбірінде кездеспейтін ұлтымыздың қасиетті ерекшеліктердің бірі еді. Ал 1731 жылдан бастап Ресей империясының қол астына кіре бастады. 130 жылға созылған бұл процесс 300 жылдық отарлау саясатымен аяқталды. Бұл ретте біздің ұтқанымызда, ұтылғанымызда бар. Революция келді 17-ші жылы. Владимир Ильич Ленин бастаған. Сол енді зиян тиді. Тәуелсіздігінен айырылдық. СССР-дің құрамына кірдік, Совет үкіметінің. Одан кейін не болды? Ашаршылық болды искусствені. Қолдан жасаған. Одан кейін не болды? 37-ші жылғы репрессияға ұшырадық дәлші. Қазақ Ресей үкіметіне бағынышты болған кездері, біз, конечно, қазақ біріншіден қазақ мектептер мүлде болған жоқ, қазақ тілін сөйлеу көп жерде тыйым салынды. Одан біз мұсылман мемлекеті болғаннан кейін дінде шектеу болды. Одан кейін қазір сол орыстың билігінде 30 жыл 70 жыл сол будандықта болғанның кесірінен қазір көп жастарымыз, көп аға буындарымыз мысалы қазақ тілін білмейді. Ол соның салдары деп ойлаймын мысалы. А қазір өзіміз 30 жылдан бері тәуелсіздік алғалы түзеліп келе жатыр деп ойлаймын. Міне, 3 ғасырдан астам уақытта біз ұлттық болмысымыздан айырылып қала жаздадық. Ең алдымен тілімізге қауіп төнді. 1989 жылы жүргізілген санақ бойынша республикамыздағы халықтың тек 39,69% ғана қазақтар еді. Орыстардың үлесі 37,82%-ке жетіп, қалғанын өзбек, ұйғыр, украин, татар және неміс ұлты құрады. Салдарынан елде қазақ тілінде сөйлейтіндер қатары сиреді. Түрлі мәдениеттің араласуынан ұлттық бояуымыздың реңі әлсіреді. Себебі қоғам қайраткері Ахмет Байтұрсынұлы тілі жоғалған ұлттың өзі де жоғалады деген болады. Жоғалу демекші әлемде 14 күнде бір тіл жоғалады. Бір айда екі тілдің ғұмыры аяқталады. Сарапшылардың есебінше 21-ші ғасырдың басында әлемде 7000-ға жуық тіл болған. Ал қазір оның тең жартысы жер бетінен ғайып болды. Қазір шамамен 3500 тіл қалды. Дегенмен 2050 жылға қарай олардың 90% жойылып кетеді деген болжам да бар. Өзімізге оралайық. Шүкір, кеңес кезеңіндегі күдіктен сейілдік, тәуелсіздігімізді алдық. Еліміздегі қазақтардың үлесі 70%-дан асты. Хандық тұсындағы халық саны 200 мың болса, бүгінде 19 миллион 443 270 адамнан асты. Территориямыз бекіді. Әйтеде ұлтымызға тән асыл қасиетіміз әлі де болса ақсап тұр. Болмысымызды рухани емдеуді қажет ететін жайттар көп. Қазақтың саны артса да ана тілінде сөйлемейтіндер, бұл тілде ойын жеткізе алмайтындар, білген күннің өзінде оны ар санайтындар бар. Өзгеге еліктеушілік деген вирус өршіп тұр. Фильмдерімізде ұлттық рух жоқ, тарихи деректер дұрыс қосылмаған, қияли қоспа басым. Түп тамырымызда зерттеушілер арасында пендешілікке жол бергендер жетерлік, қиянат көп. Ал шын мәнінде кез келген шығарма ұлттық болу керек. Қазақы дүниелердегі элементтерді ұлттық болмыс пен бірегейлікті қол өнершілер ғана сақтап келеді. Бірақ біздегі шеберлер өз бағасын алған жоқ. Мәртебесі биіктемеді де, жерді сатуға да, жерден айырылуға да болмайды. Жер асыраушың оны анаңдай ардақтап, атаңдай құрметтеу парыз. Бабадан қалған көне көз асыл мұраларымыз аз емес, оны сақтап кейінгі ұрпаққа жеткізу қазіргі қоғам міндеті.
Ол үшін тәрбиенің жөні бөлек. Біз қаншалықты оған мән берсек, қарымтасын нәтижемен алар едік. Осы бағытта әр адам, әр отбасының әрекеті маңызды. Амаратқа берік болсақ, ата-баба мұратын орындалғаны. Бұл мақсатқа жету үшін неден бастауымыз керек? Көкейдегі сауалдың жауабын сала саңлақтарынан білейік. Эфирімізді сұхбатпен жалғастырамыз. Бүгін бізде қонақта Махат Садық Мырза, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, және де Рыза Тұрсынзада, этнодизайнер, Алтын Сапа сыйлығының иегері, құрмет орденінің кавалері, және де Бақытты Отбасы орталығының төрайымы. Қош келдіңіздер. Бүгінгі біздің тақырыбымыз қазақтың тарихи тамыры, қазақтың жалпы рухы. Біз қай жерден келдік, қай бағытта кетіп бара жатырмыз. Бұл Ұлан-ғайыр Евразия алқабында орналасқан алып мемлекеттердің бірі деп айтсақ артық емес. Сол себепті жалпы қазақтың шыққан түп тамырымыз қай жерден басталады және қай жаққа барады? Махат аға, өзіңізден бастасақ. Біз қазір кино арқылы жастарға тамырымызды көрсете аламыз. Заман өзгерді, біз соны мойындауымыз керек. Біздің жазушылар да, біздің жаңағы әлқисаны соғатын адамдар да жаңағы TikTok-та немесе әлеуметтік желіде екі сөз айтады. Шыңғыс хан қазақ па, қазақ емес па? Сосын артында бір 300 адам отырып дауласады. Босқа уақыт өткізу. Біз өйтіп тамырымызды іздеп, ұлттық кодымызды іздеп далбақтап жүрген кезде басқа ұлттар озып кетті. Қазақ деген сөздің өзінің этимологиясы қалай шыққанын біз әлі дәл айта алмаймыз. Қаздар мен аққу деп Олжас Сүлейменов айтты. Басқаша біреу айтатындар бар. Оған басқа тұрып керек жоқ, біз қазір мықты мемлекет болуымыз керек. Бізге ұлттық тамырлар емес, бізге қазақтың рухы керек. Осы орайда Рыза ханым, сізге қоятын сұрақ, жалпы ағамыз және дұрыс айтып кетті. Қазіргі таңда көркем фильмдерді көру екі талай, шетелдіктердің. Оны қоя тұрып, біздің елімізде де көп көрмейді, мысалы жастар. Қолөнер саласында және этнодизайнер ретінде сіз еліміздің сонау сақ заманына дейін кететін тарихындағы заттарды біз көркем ретінде әшекей ретінде көрсете аламыз ба қазір елімізде? Тек қана ішкі халыққа емес, сыртқа да мысалы. Өте жақсы сұрақ. Мынау жалғыз қазақ таласында емес, бүкіл осы YouTube әлеуметтік желісінде ең алғашқы рет профессионалды осы ұлттық салтымызды, жаңағы ғұрпымызды, қолөнерімізді, қолданбалы өнерімізді дәріптеп ең алғаш боп жалғыз қазақ таласында емес, жалпы мынау YouTube әлемінде профессионалды арнаны ашқан біздің ұжым. Алғашында орыс тілінде бастадық. Көп сұрақтар туды, орыс тілінде жасаймыз ба, қазақ тілінде жасаймыз ба деп. Бірақ жаңағы убедительный факторы, жаңағы орыс тілінде ашуға байланысты факторлар басым болды тағы. Ең алдымен көрілімді жинауы керек, тағы да бір алгоритмдер бар. Сонымен біз орыс тілінде жасадық, бірақ мен болмай, онда екі тілде бірдей жүргізейік деп. Қазақ каналы, орыс каналы болсын деп. Енді мен сізге айта кететін, жаңа Мәкең бауырымның айтып отырған сөзі рас. Айтайын дегенім, орыс тіліндегі арнада қазіргі жағдайда бізде 90-нан астам мемлекет отыр. Сонау Калифорния, Швеция, Швейцария, Жапония, жаңағы Европасы бар, Америкасы бар, барлығының анау астында жазған пікірлерін көрсеңіз, мынау не деген өнер, сіз қай елдің азаматысыз, бұл қай елдің өнері деп. Сонда бізге мынау қазақ арнасы екеуі бірдей басталса да, қазақ арнасы бәсең, өте бәсең. Соған қарағанда біз анализ жасадық, мынау жалпы біздің келе жатқан ұрпағымыз, менің замандастарым, біз бір айтылдық, бір дүниеге таңсық боп қалдық. Ал біз өзіміздің қазынакерімізді өкінішке орай әлі мойындай алмай жатырмыз. Расында да біздің ұлтымыздың күре тамыры, терең тамыры, тереңге кеткен біз қазыналы елміз. Біз тек қана қазақ таласына ғана емес, бүкіл адамзаттың төріне, адамзаттың санасына беретін қазақтың ұлттық болмысы бар. Өкінішке орай, мынау жаһандасу саясатының бір қолшақпары бізді күн түні сол қарамалдың табанына салды. Тек қана қай жерден мал шығады, қай жерден байымыз деп соның түбінде жүрміз. Ал үлкен байлық, үлкен байлық, мен ылғи айтам, мына материалды байлықтан рухани байлықтың құны әлдеқайда жоғары. Шіркін-ай соған бой, жаңағы бойын сол жерге, сол арнаға түсірсе ғой, сол сананы бойына сіңірсе ғой, мына материалдық дүниенің бәрі қоңыз болып қалады.
Сиздин айтканыңыз жанагы баарымызга да белгилүү 70 жыл бодон бодондукта болдук. Энди ошол жерде талай нерсебиз мутуп калды дей. Ага сиздин оюңузча биздин болмуска балта шабылды ма түбөгөйлү осы Ресейдин бодондугунда болган убакыттарда? Алды бар ма бизде? Жок, ал арине ал балта шабылды биздин улут сыялдары миллиондоп опат болду. Қазақтың енді үштен екісі 30-шы жылдардағы ашаршылықта, нөбет жылдарында ашаршылықтан өлді ғой енді. Бұл нені білдіреді? Бұл ұлтты біз алға қарай жылжытуымыз керек. Біз қазір сол кезде оқимыз да, орыстың кесірінен болды, анадан болды, мынадан болды деген бір әңгімелер жібереміз. Мен айтар едім, бұның бәрі білімсіздіктен болды. Кәсіпті білмеудіктен болды. Әйтпесе мысалға мен Алакөлдің жағасында өстім, әжем айтады. Мысалы біз балық аулап жедік. Бірақ енді адамдар өліп жатты қырылып. Сонда ашар жарай құрғақшылық болды, мал шықпады. Бірақ енді халық тіршілік жасау керек қой, сен ұрпағыңды өлтірмес үшін. Ал енді ондай жасамаған соң әрине аштан өле бересің. Гитлер деген еврейлердің артынан қуып жүріп өлтірді. Соның өзінде олар аман қалды. Балаларын сақтап қалды, өздері өліп бара жатса да, иә. Міне біз сондай рухани дүниелерді көрсетуіміз керек қазір. Қазір өкінішке орай подкасттар көбейіп кетті мысалға, иә, жастардың арасында. 4-5 жас жігіт отырады да, әңгімені соғады, кеп соғады, өтірікті кеп соғады. Жап жас 20 мен 25-тің арасындағы жас жігіттердің солай өтірік айтатындығына мен қайран қаламын да. Бүкіл халыққа ақыл айтады ғой отырып, өмірді көрмеген. Енді Ғабит Мүсірепов айтқан ғой, қазақтың ең сүйікті нәрсесі ол ақыл айту деген. Бірақ Ғабит Мүсірепов оны неге айтқан? Ол айтқан 50-ден 70-ден асқандарға айтқанда, ал қазір біздің ақыл айтқыштар 15 пен 25-тің арасына түсіп кетті. Бұл ұлт үшін өте қауіпті дүние. Олар жұмыс істеу керек, олар ақыл айтпау керек. Олар оны да YouTube-ке және отырып подкаст жасап әңгіме айтқанша, олар жасаған дүниесін көрсету керек. Міне Ырза Тұрсынзаде жүр ғой, міне көрсетеді. Міне Сахинаны былай ұрып жатыр, міне былай тігесің деп көресің көзбен. Бұл кісі біраз ғұмыр көрген адам, иә. Ана совет заманының бәрін өткенде, а мына балалар тәуелсіздіктің кезінде туғанда. Тек отырады да, мен мынаны істедім дейді. А көрсетші десең, көрсететіндігі жоқ. Иә, осы көрсететін деген ұлттық тамырды осылар үзеді. Міне қазіргі жастарды тәрбиелемесек, біз жөндемесек, бұлар үзіп глобализацияға кетіп, мысалға неге жастар қазақша сөйлемейді? Міне осылардан, өтірік айтудан. Және негізінде батыс елдері және хендкрафт деп айтады, қол өнердің туындылары, зергерлік бұйымдар, басқа да тарихи жәдігерлер деп қазақтың ұлтын соны бабаларымыздан келе жатқан өте тамашалап көрген жақсы көреді. Осы орайда сіздің ойыңызша Рзахан, осыны шетелге шығарудың бір амалы бар ма, әлде ондай ойыңыз болды ма, немесе ондай тәжірибеңіз болды ма? Мен сізге бір ол енді сол менің 10 жылдық осы этнография саласында, ұлттық қолөнер саласындағы еңбегімнің барысында ең алғашқы бір ары кетсе бір 5-6 айдың ішінде Иманғали Нұрғалиұлы Тасмағамбетов ағамыздың қолдауымен, тағы да бір ұлтжанды азаматтардың қолдауымен менің көрмем Италия қаласында болды. Сол Италия қаласында барғанда енді мен ана Мисс Қазақстанда мен немін ғой, партнермін ғой Қазақстан аруында. Сол жердегі бойы ұзын 2 метрлік жаңағы шаштары, бұрымдары тізесінен түсетін сондай бір көркем қыздарды алып бардым. Стилизованный заманауи ұлттық киім жасадым, бүкіл күміспен төңкердім. Оның антиквариат күмісі бар, заманауи күмісі бар. Сөйтіп жаңағы қыздарға айтамын, бойлары ұзын, оның сыртында мынандай тақаларын киіп алады. Енді білесіз ғой бой қандай. Сонда ана жерде итальяндықтар жүргенде көздері алақ жұлақ, ана біздің жасаған дүниемізге қарайды, не істерін білмейді, ана қыздарымызға қарайды. Мен соңынан қыздарды үйретіп қоямын, мына жерде жүргенде әрең бастарыңды бұрып қарайсыңдар деймін, әрең сөйлесесіңдер, сендер деген тура жартастай болып тұрыңдар ана шетелдің азаматтарының алдында деп. Сонда қыздарға айтамын, анау гостиницада жүргенде андайымда бір қылтың сылтың болса, аяқтарын сындырамын, қазір самолетке отырып қайтар жіберемін деймін. Сонда біздің қыздар айналайындар, жап жас қыздар ғой бәрі балапан. Соны жаңағы үстіп тұрады. Ана шетелдің азаматтар, жайған азаматтар емес, үлкен ортада болдық біз Италияда, кәдімгі фэшн ортада. Сонда біздің ұлттық дүниеге соншама таңсанды ғой. Сіз не деген талантсыз дейді, сіз не деген шеберсіз, сіздің қолыңыз алтын деп. Сонда менің айтқаным бар, ол мен емеспін талант. Ол біздің
ұлт талант. Бұл біздің жаңағы соны көне тарихпен келген біздің аналарымыздың алақанын аялап келген ол қолөнері. Мен тек қана заманға ілестіре алдым. Жаңағы Махат бауырымның айтып отырған рас, заманға ілестіру керек. Қазіргі жастарды мына бүкіл жаһандасу бар, бүкіл жаңағы әлеуметтік желі бар. Енді ойран-тойран салып біргенін жасап жатыр. Оның артында үлкен жаңағы әлемнің алпауыттарының өзінің саясаты бар. Күрел тамыры бар, осындай байтақ жері бар елді ең алдымен ұлтсыздандыру керек. Рухынан айыру керек. Ең алдымен қыздарын азғыру керек. Жаңағы қыздардың санасын улау керек. Қыздың санасы уланса, әйел адамның санасы уланса, қоғамның санасы уланып бітті. Ол бармасқа кетеді. Сондықтан да мен сізге айтатыным, кез келген салада ол жаңағы жазушылар болсын, ол жаңағы суретшілер болсын, әртіс болсын, кинематография, драматургия, қолөнер қай салада болсын, барлық жерде сол ұлттық болмысты, ұлттық халды, ұлттың халіне кірсе екен. Айналасында көрпесі бар, оюы бар, жаңағы отыратын жері бар, кең дастарқаны бар. Дастарқанның өзін 3-4 метр қып жасадық. Сонда ана бүкіл ұжым жиналып сол қаншама көрпе. Иә, көсілсе екен, оның сапасы қандай? Сондықтан да сол ортаға кірсін дейсіз ғой. Әрине, халге кіру керек. Ұлттық халге бойламай, ұлттық халге бойламай, ұлттық халдың бүкіл адамзат төріндегі кең сондай құлаш жайып алатын орнын мына біздің ұрпаққа көрсетпей мойындата алмаймыз. Бұл ұрпақты өңшең бір анау не дейді, ана цирктағы маймылдар ұқсатып неше түрлі жылтыр дүниені жапсырды тыржалаңаш қып. И соны соған қазір детектетіп кетті. Мен ана қыздар келеді ғой маған. Анасы мен қызың жасау деп тағы да бір тапсырыстармен келеді ғой. Сонда маған бәрібір. Мысалы қазір біреу тапсырыс беремін десе, табан ақын жалап жаңағы енді сауданың жолы ғой. Ой, сіз сондайсыз, мындайсыз. Мен келгеннен егер де қыздың тұрған тұрысы, сөйлеген сөзі, киген киімі жақпаса, сойып саламын мен. Сойып саламын. Осы ойыңыз ұнады. Иә, жалпы ұлтты ұрпақ тәрбиелеудегі сіңіретін өте зор әрекеттер жасап жатқаныңыз қуантарлық негізінде. Жалпы, Махат аға, өзіңіз мемлекеттік қызметте жақын жүрдіңіз. Енді осы ұрпақты тәрбиелеуде, рухтың жандануына, рухтың қазақтың өз болмысының мемлекет тарапынан бір қандай да әрекет болу керек пе? Әлде ол өзінен өз жанданатын дүние ме? Жоқ, мемлекет тарапынан жасалу керек. Кеше мысалы жолдауда президент Тоқаев былай айтты, мысалға бала бақшалардың мәселесін шешу керек деді балаларға. Біз мысалға тәуелсіз алдық, иә, тәуелсіздік алдық. Совет заманының бала бақша мәселесі қиын болатын, бірақ кейін кезі тіпті күрделеніп кетті. Мен мысалы жаныма шейді, мысалы жастар жұмыс істеу керек, бала бақша жоқ, жетпейді, тәрбиелеу керек олар балаларды дұрыстап. Бұл кей кезде ойлаймын, қолдан жасалып отырған проблема. Мысалға мен өзім әкімнің орынбасары болдым, сол кезде мәселені үш айда шешу жолын ұсындым. Ал қазір ол тіпті жеңілдеп кетті. Мысалға әлемде сіз де шетелге жиі барасыз, мен де көп бардым, көшеге шықсам бір баланы көрмейсің. Барлығы тәрбиеде, барлығы тәрбиелік ортада қадағалауда тұр. Мысалға біздің мысалы сол жағалауда отырмыз ғой. Мысалға қаншама мемлекеттік офистер немесе жекеменшік офистер тұр. Мысалы соны қала әкімінің бірақ шешімі де екінші қабатын толық бала бақшаға жасайсыңдар. Алаңда бір 100 квадрат емес 200 квадрат метр ойнайтын орын жасайсыңдар. Қаншама офис тапсырылмай тұр. Не жүз солай шешкен. А бізде неге шешпейді? Өйткені әр әкім жылына 30-40 миллиард теңге бюджеттен ақша алады бала бақша жасау үшін. Оның қанша процентін қалтасына салатынын тағы білмейді. Сол үшін ғана өзінің қалтасына түсіретін ақшасы үшін бала бақша мәселесін шешпей отыр. Міне үлкен проблема. Біз ұлтқа қызмет етеміз дегенде, тамырымызды жоямыз дегенде, егер біз балаға дұрыс тәрбие бермесек, өйткені бала өскеннен біледі, анау детсадқа кезекке тұру үшін барып ақша төлеу керек тезірек. Ана әкесі айтады ғой отырып, сен өткізу үшін мен барып анау пара беруім керек дейді. Пара бермеу керек, тегін тұру керек барлық жерде. Біз жемқорлықтың біз құрбаны болып отырмыз. Ал олай біз өзіміздің ұлттық тамырымызды шауып жатырмыз. Ұлттық тамыр шабылмас үшін бала туғаннан, мына әуезов айтады ғой, бесігін түзе дейді алдын ала. Бесік түзеп алсақ, сосын олар мықты болса, өйткені кішкентай кезінен әке шешесі құлағын сарсытып пара беремін, пара беремін сен үшін, жақсы мектепке тұрғызу үшін де пара беру керек, десатқа беру үшін де пара беру керек. Бұл ғана бала коррупционер болып өседі. Міне ұлттық тамырды біз кесіп жатырмыз қазір. Өзіміз кесіп отырмыз.
Şeşetin meselen şeşpey oturmuz. Tüsünükte. Rızakhan, sizge bir sorak. Jalpı, Kazak'tın ruhun kötürü üşün, en mağızdı bir ek oyumuzda aytmış, kelişekte kalay biz kötürü alamız? Kazak'tın ruhun kötürü üşün, Mahat Bauırımın ağıngemesi jalgastırayın, na, jemkorlıktı var koy, ağı, tümmen, tümmen, әр бир азамат, әсіресе мына өкметтің басында отырған, қызметте отырған әр бир азамат мына жеке құлқын ойламай, ұлттың қалын ойлау керек. Ол бірінші. Себебі бұл енді жемқорлық деген нағыз прямо тамыр тереңге кетті. Осы 30 жылдың ішінде бәріміз күнітін көп болып жатырмыз ғой. Енді соған соң түбіне балта шаппаса, ол жемқорлық мына ұлттың болашағына, ұлттың тамырын жояды. Ол бір жағы. Екінші жағы, мына ұлттық рухты, ұлттық арнамызды жалау қылу үшін ең алдымен тағы да айтам. Біз енді анау атқа мінгендерге бой түзеген халықпыз ғой, өзіміздің жаратылысымыз. Біз бата берсек, әкім болсын, бастық болсын, тағы солай біз батаны сөйтіп береміз ғой. Сондықтан да атқа мінерлер өздері ұлтқа үлгі болу керек. Әрбір қылығымен. Жаңа кім бауырымның айтып отырған дұрыс. Қаражатты жаңағы ұлтқа жанашытын азамат отырса, соны белдік байлап тұрып, бүкіл келе жатқан кішкентай ғана жаңа балалардың жағдайын жасар еді. Ол қоңда тұр ғой, сен өкметтің басына не үшін алып келді? Мына ұлтқа жанашыды, осы қазақ деген елді алға жаңағы жетелейді деп. Ол келет тағы тезірек алып алайын, мына орында қашан отырам, ертең кетіп қалам, үлгеріп алайын дейді. Ей, біз айналайын-ау кең далада, ұланғайыр далада атқа мініп еркін өскен қазақтың ұрпағымыз ғой. Сол еркіндік қайда? Сол тазалық қайда? Менің әкем айтатын, мен дейді кішкентай кезімде, жас кезімде жаңағы қалаға келгенімде дейді, сол кезде Сәбит Мұқанов, Ғали Орманов, Ғабит Мүсірепов, Ғабиде Мұстафин, Әбілда Тәжібаев сол кісілер өздері шақырып алып, өздері мені жетелеп, өздері маған көмектескен дейді. Туыс емес. Жаңағы не дейді, жекжат жұрат емес, тек қана талантты ғана мойындаған. А біздің жастарымыз қаншама талант бар. Біздің мен ана аналар маған күн түн аналар келеді, ана бақытты отбасына күн түн аналар келеді. Аналар тыңдап отырсаң, шашым тік тұрады. Қазақ қазаққа әбден жау болғанда, қазақ қазақты күн түн езіп жатыр. Күн түн айтыр, қазақты қалай қанайым, қазақтан қалай тиын тебен шығарам деп жатқан бір білмеймін, балға айланып кеттік. Сөзің шын айтқанда. Ойымызда көптен көп алғысымызды білдіреміз. Рахмет сіздерге. Біріңді қазақ, біріңді дос көрмесең, сіздің бәрі бос деп абайтымыз бекер айтпаған шығар. Әр қазақтың рухын көтеру, әр қазақтың қолында.